Müslüman kişinin boyunda bolu gerek kımbat kasiyettin bir jayında söz kozgayın. Ruhsat etsenizdir. Müslüman kişi Müslüman bolğandan keyin şariğattın hükümlerimin etine jakın tanısuu kerek. Qalımlarımızdan aytuu boyunca en öyle adam pende özünün qapıldığından uyanu kerek. Qapıldığından uyanu kerek. Qapıl degen söz sünesiz ba? Qapıl adam degende, qapıldık degende uyku, uyku. Uyku bolğanda qalay? Töşekte jatıp uyktau emes. Әр түрлі ұйқының түрі болады. Әр түрлі кісінің мас күйі болады. Біреулер дүниеге мас болады. Дүниеде жетіскен жетістігіне мәз болып, соның мастығында ұйықтап жүреді. Ол адамды ояту керек. Кейбіреулер мансаптың соңына түсіп ұйықтап жүреді. Сол мансаптың мастығында. Оны тоқтатып, ояту керек. Себебі дүниеде onun mansabı da, baylığı da bəri de ötkünç dünyalar. Müslüman kisi pende bolğan son, Müslüman bolğan gündün gözünde her türlü qapıldığı boladı. Meselen, kibirler 5 vaxt namaz oxuqan men, Müslümanşılığın kibir şariqat hükümünün ne olup jatat? Beyxabar bolup jüret. Bireyler, tıptı men qalımmın degen kisinin özü de, ғалымын деп жүрген кісінің өзі мен керемет ғалым екенмін ғой деген мақтаныштың мастығында да болады. Ондай нәрселер де болады. Себебі қиямет күні болғанда Алла Тағала үш кісіні есепке тартады екен дейді. Оның ең әуелгісі қари Құран жаттаған. Екіншісі шәһид, үшіншісі бай кісі болған екен деседі. Сонымен әуелі қариді есепке тартқан кезде қари айтады екен. Алла, сенің разылығың үшін Құран үйрендім, өзгеге Құран үйреттім. Алла тағала айтады екен, сен өтірік айтасың. Сен бәленшенің ұлы түгенше қари болсын деп айту үшін бұның барлығын жасадың. Жұрт айтты, мұнда саған ешнәрсе жоқ деп айтады екен. Тозаққа кетіңдер деп періштелеріне бұйырады екен. Екінші шәһид сөйледі екен, сен үшін жанымды қидым деп. Алла айтады екен, сен өтірік айтасың. Сен бәленшенің ол түгенше батыл екен, ер жүрек екен деп айту үшін жасадым бұның барлығын. Елде айтты. Саған бұнда еш нәрсе жоқ дейді. Үшіншісі бай еді деген. Алла, сенің разылығың бар деген барлық жерге еш нәрсені аянып қалғаным жоқ. Барлығын шашып төктім сенің разылығың үшін. Алла айтады екен, жоқ сен өтірік айтасың. Бәленшенің ұлы түгенше жомарт екен деп айту үшін жасадым. Жұртта айтты, бұған менің құзырымда саған ешнесі жоқ деп айтады екен. Солайша үшеуді не қылады екен? Үшеуде тозақилық болады екен. Бұл кәдімгі діни іс жасап жүрген адамдар туралы айтып отырмыз. Дүниені қуып жүрген емес, не? Діни іс жасап жүрген адамдар жайында айтып отырмыз. Сондықтан мұсылман әрдайым ояу жүру керек. Риядан, біреу үшін жасаудан, біреуге көрсетуден, біреумен сыртынан көріп сондай екен деп айтудан аулақ болу керек. Бұл ең басты шарттың біреуі. Демек, мұсылман кісі әрдайым ояу жүру керек. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.